студенттер, алдағы уақытта осы студенттер оқуды бітіргеннен кейін, әлде де осы спортпен, жоғары спортпен айналысуға мүмкіншіліктер бар. Естеріңізде болса, 2007 жылы Бангкокте өткен универсиада ойындарында қазақстандық спортшылар 14 медаль олжаласа, оның 5-еуі алтын болатын. Ал Таиландта өткен жарыста отандық спортшылар жалпы командалық есепте 11-ші орынға қол жеткізген. Өкінішке қарай қазандағы бәсекеде бұл жетістігімізді қайталай алмадық. Түрксіб ауданы қаламызға кірер қақпа деп саналады. Көлік коммуникациялық кәсіп орындарының біразы Түрксіб ауданында орналасқан. Осыған орай мекемелердің жұмысшылары төл мерекесінде кіші футболдан жарыс ұйымдастырып, бақтарын сынап көрді. Қазіргі таңда футбол десе делебесі қозатын жанкүйерлер баршылық. Әсіресе қалын жұрттың ерлер футболына деген ықыласы ерекше. Қаламыздың көлік коммуникациялық кәсіпорындар өздерінің төл мерекесіне орай шағын футболдан кішігірім жарыс ұйымдастырды. 9 команда бақ сынаған турнирде барлық қатысып ешкім шетте қалмады. Дәстүрлі турниріміз осы Түрксіб ауданының 75 жылдығына арналып отыр. Және осы көлік және байланыс кәсіпқой мерекесіне орай Түрксіб ауданының әкімі дәстүрлі 4 жыл сайын өткізетін осындай шағын футболдан жарыс өткізіп отыр. Мақсаты бұл жастарды жаңандай патриоттық сезімін оятады және денсаулықтық өмір салтын күшейтеді дегендей. Айналма жүйесі бойынша өрбеген бәсекенің ақтық сынында Түрксіб ауданының әкім аппараты мен Алматы әуежайы атынан шыққан футболшылар кездесті. Негізгі уақытта жеңімпазды анықтай алмаған қос тарап пенальтиге жүгінді. Стандарттар сериясында әкім аппаратының жолы болып 4-3 есебімен жеңіске жетті. Барлық жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар берілді. Шілденің 19 мен 21 аралығында жеңіл атлетикадан ересектер мен жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионаты өтті. Байрақты бәсекеге еліміздің 14 қаласынан 150-ден астам спортшы қатысты. Ең мықты атлеттеріміз бұл жарысқа қатыса алмады. Олар универсиада мен Азия чемпионатынан кейін демалып жатыр. Алда өтетін әлем чемпионатына дайындалуда. Қазанда өткен универсиадада атлеттеріміз көрсеткен нәтижелер көңілімнен шықты. Әлем чемпионатында Маргарита Мұқашева жақсы өнер көрсетті деп ойлаймын. 200 метр қашықтыққа жүгіруден Азия чемпионатының жеңімпазы Виктория Зябкина қыздар арасынан үздік атанды. 19 жасар бойжеткен әлем чемпионатында жеңімпаздар қатарынан көргісі келетінін жасырмады. Менің алдымда таңдау тұрған универсиада яки Азия біріншілігі. Менің таңдауым Азияға түсті. Себебі Азия біріншілігіне ең мықты спортшылар қатысады. Солармен жарысқан әлдеқайда тиімді. Қазақстан чемпионатында да жақсы нәтиже көрсеттім. Осы жарыстарды қорытындылап әлем чемпионатына дайын. 100 метр қашықтыққа жүгіруден ерлер арасынан Валерий Пономарев алтыннан алқа тақты. Владислав Лещин күміспен күптелді. Ал Вячеслав Муравьев қола жүлдені қанағат тұтты. Тағы бір айта кететін жайт еліміздің жеңіл атлетика құрамасы 10-18 тамыз аралығында Мәскеуде өтетін әлем чемпионатына дайындықтарын бастап кетті. Демалыс күндері бақ өкілдері арасында кіші теннистен турнир ұйымдастырылды. Журналистер қауымы қаламдар мен дәптерлерін шетке сырып, қолдарына ракет қалды. Сөйтіп, 4-ші билік өкілдері өзара мықтыны анықтамақ болған. Демалыс күндері журналистер арасында кіші теннистен дәстүрлі жарыс өтті. Турнирге телевизия және газет журналистері қатысты. Ақ құмалақты аударған қаламгерлер өзара бәсекеге түсіп, мықтыны анықтамақ болды. Жарыстың өткізілуімен шарттарын бас төреші түсіндіріп болған соң турнир басталды. Әрине, әрбір журналистің жеңіске деген ұмтылысы болды. Бұл журналистер арасындағы өтетін дәстүрлі жарыстардың бірі болып саналады. Мақсатымыз бақ өкілдерін бір күн болса да жұмыстан арылтып, спорттық шара ұйымдастыру. Әріптестеріміздің көбісі жұмыстың қауырттығына қарамай жарысқа келді. Сол үшін алғыс айтамын. Майталмандар бар өнерін салды. Топтық кезеңнен соң тартысқа толы финалдық ойындар өтті. Журналистер арасындағы үстел теннисі жарысынан қорытындысы бойынша Анна Шелепова бірінші орынды иеленді. Ал екінші және үшінші орындарды Ольга Нагаева мен Наталья Цой бөлісті. Ерлер арасында Александр Цойға тең келетін ешкім болмады. Екінші орынды арнамыздың атынан өнер көрсеткен шебер операторымыз Талат Сағынбаевқа берді. Турнир соңынан жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар табысталды. Футбол жаңалықтары. Францияның жастар құрамасы әлем чемпионы атанды. Еуропаның ең қымбат футбол клубтарының рейтингісі жарияланды. Ал ағылшын мен неміс командалары маусым аралықта Қатарға жаңа ойыншылар алып, дүние жүзі бойынша жолдастық кездесулер өткізіп жүр.
Футболдан жастар арасындағы әлем чемпионаты аяқталып, Франция құрамасы жеңіске жетті. Финалда француздар финалде арқылы Уругвайдан басым түсті 4-1. Франция тарихта тұңғыш рет осы додада топ жарып тұр, ал Уругвайдың бұл екінші финалы. Алғаш рет 1997 жылы шешуші ойынға шыққан уругвайлықтар Аргентинадан ұтылып қалған. Ал үшінші орын үшін өткен кездесуде Гана құрамасы Ирак елінің аяқ допшыларынан 3-0 есебімен басым түсіп турнирдің қола жүлдегері атанды. Европа футболының маусым әлі басталған жоқ. Кәрі құрлықтың ең азулы клубтары жер жаханды кезіп жолдастық кездесу өткізуде. Ағылшындардың Челси командасы оңтүстік шығыс Азияны аралап жүр. Жозе Мауриньо баптайтын ақсүйектер Таиланд құрамасын тізе бүктірді. Ойында соғылған жалғыз голдың авторы бельгиялық шабуылшы Луку, ал Вьетнам құрамасымен матч өткізген Арсенал клубы 7-1 есебімен жеңіске жетті. Ұлттық құрамасы ойсырай ұтылса да еуропалық футболшыларды көргенге қуанған жергілікті жанкүйерлер қонақтарды шапалақпен шығарып салды. Ал сүйікті клубын қимаған фанаттың бірі автобус артынан 6 шақырым тоқтамай жүгіріпті. Жанкүйерге жан ашыған футболшылар оны көлікке кіргізіп, фотоға бірге түсуге мүмкіндік берді. Мюнхендік Баварияның қатары тағы бір жаңа ойыншымен толықты. Осыған дейін Барселона сапында өнер көрсетіп келген Тиаго Алькантара бұдан былай мюнхендік клубтың намысын қорғайтын болды. Екі жылдық келісімшартқа қол қойған жартылай қорғаушы 30 миллион еуроға бағаланыпты. Бавария тізгінің жақында ғана ұстаған Хосеп Гвардиола футболшыны арнай алдырып отыр. Forbes нұсқасы бойынша әлемдегі ең қымбат футбол клубтарының рейтингісінде Мадридтік Реал көш бастап тұр. Сарапшылар испандық құраманың құнын 3,13 миллиард ақш долларына бағалаған. Әлемдік спорттағы ең жоғары жылдық табыс корольдік клубқа тиесілі 650 миллион доллары. Аталған көрсеткіш соңғы 3 жылда 62% өскен. Екінші орын өткен жылғы рейтингінің көш басында болған Манчестер Юнайтедке бұйырды. Үштікті 2,6 миллиард ақш долларымен Барселона түйіндеп тұр. Өзге де жаңалықтар. Майк Тайсон промоутерлік қызметке ауысуды ойлап жүр. Тур де Франс жарысында Астананың көрсеткіші көңіл көншітерлікте емес. Барселонаның бас бапкері Тита Виланованың командадан не үшін кеткенін білгіңіз келсе, келесі бейне сюжетімізді тамашалаңыздар. Ұлыбританияның өкілі Крис Фрум белді Тур де Франс жарысында жалпы есеп бойынша топ жарды. Ол көпкүндік тартыстың соңғы 21-ші кезеңінде Версаль мен Париж аралығындағы 133,5 шақырымды бағындырды. 28 жастағы Крис Фрум Кенияда дүниеге келген. Ал Тур де Франсқа алғаш қатысқан колумбиялық Найро Кантана мәре сызығын екінші болып кесті. Ол үздік жас велошабандоз атанып, жылда биікке шығар кезеңдерде ерекше көзге түскен спортшыларға бұйыратын таулардың падишасы мәртебесін иеленді. Ресейлік Катюша құрамасының өкілі испандық Хаким Родригес қола жүлдені қанағат тұтты. Испанияның Барселона командасының бас бапкері Тито Виланова өз қызметінен кетуге шешім қабылдады. Бұл ресми түрде арнайы баспасөз мәслихатында хабарланды. Бұған Виланованың қатерлі ісік ауруының қайтадан асқынуы себеп болып отыр. 43 жастағы Тито Виланова Барселонаның тізгінін 2012 жылдың жаз мезгілінде қолға алған. Хосеп Гвардиоланың орнына келген бапкер 2012 жылдың желтоқсан айында ауыр операция жасатқан болатын. Бір апта бұрын Барселона сапына қосылған Виланованың көмекшісі Жуан Франциск Феррер каталондықтардың бас жаттықтырушысы қызметін уақытша атқаратын болады. Компанияда бүгінде 18 боксшы бар. Олардың қатарында Халықаралық бокс федерациясы тұжырымында 59 келі салмақта өнер көрсететін әлемнің чемпионы доминикандық Аренис Мендес, әлемнің экс-чемпионы доминикандық Хуан Гузман және талантты америкалық боксшы Шеннон Брикс бар. Айта кетейік, америкалық боксшы шаршы алаңда 58 кездесу өткізіп, оның 50-інде жеңіске жеткен. Оның 44-ін нокаутпен аяқтаған. 6 мәрте Тайсон ұтылса, қалған 2 кездесуіне ол қатыспаған. Спорттық және телевизиялық ғұмырынан өзге Майк Тайсон 1992-98 және 2008 жылдары тәртіпсіздігі үшін сотты болған. Спринт бағдарламасы аяқталды. Қатардан қалмай спортпен айналысып, аман сау болыңыз ағайын.